kürmetli görmender. Kostanaylı oyuncu 9 nömerde Polat Sattarkan şabanda jerden köterip algan bolatın. Bırak Serke jerge tüsüp kalgandı gördüñizder. Endi kaytalap Kostanaylı oyuncu jerden ilip jatır. Bırak endi kay şabanda jerden ilip Serkeni takımına basıp meresine karay bitti tüsüp kay şabanda öz meresine salım salı alar eken. 11 nömerdegi көріп отырсыздар мына жақсылық Ерғалым шабандоз жерден Серкені көтеріп алған болатын бірақ қостанайлық ойыншылар шабуылды күшейтіп Оралхан шабандоз жерден іліп алған болатын бұл мына қоян қасқа менен бірақ жерде қалып кетті әлде Серке Мейрамбек шабандоз қараңыздаршы мына қостанайлық ойыншылар бірінен кейін біріліп жатқанын көрдіңіздер бірақ дегенмен де шеберлігін шыңдай түскен Жамбылдық ойыншылардың қорғанысын көрген болатынсыздар. Бірақ Серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Құрманбек сынды мені ойыншы тағымына енді ғана бекіткені сол еді. Бірақ қостанайлық ойыншылар да қорғанысты күшейтіп, Серкені ойын алаңы сыртына шығарып жіберді. Құрманбекке мүмкіндік бермей қойды бұл жолы, көрдіңіздер. Бұл дегеніміз өзінің айласы асқандығын көрсетті. Ортада жекпе-жек мына. Асаны Бағдаулет шабандоз менен Құрманбек шабандоздың арасындағы жекпе-жек біз жаңа айтып өткен болатынбыз. Өзім жаман болсам да ағам жақсы, жеңім жаман болсам да жағам жақсы дегендей осы Қожаназаров Айдарбек мырза Қостанай облысына арнайылап жекпе-жекке осы доллар атты сайгылықты сыйға тартқан болатын. Енді осы ағасының үмітін ақтай келе Бағдаулет сынды шабандоз бар мүмкіндігін салып жатқанды көрдіңіздер. Бұл дегеніміз осындай дәрежеге жету бұл шабандоз бен арғымақтың бірдей мін үйлесуі. Сондықтан да осы ағаларының үмітін ақтап жатқан шабандоздарға да алғысымыз шексіз. Бұл шеңбердегі Серкені жерден іліп алуға не бәрі 2 минут уақыт беріледі. 2 минуттың ішінде жерден Серке көтерілмесе ортадағы қос командадан қос ойыншы ауысады. Сондықтан да 2 минут мына айтып ауыз жинап болғанша 2 минут уақыт өте шықты. Қос команда мені қайталап қос ойыншы ауысады. Тың атқа мінген тың шабандоз ауысады. 9-шы нөмірдегі Болат Саттархан шабандоз бен Мәлімбай Ернат шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Қараңыздаршы мына. Мәлімбай Ернат шабандоздың арасындағы қарағасқа бауырдан келіп соққан болатын бірақ дегенмен де бұл міне қостанайлық ойыншы Олжа атты сайгүлікті міне тізгіндеген Саттархан шабандоз жерде міне Серкені көтеріп алды. Бұл жаңағы доллармен бірге келген сайгүліктің бірі бұл Олжа атты сайгүлік. Торғайдай денесі болса да қыран бүркіттей іс беретін сайгүліктің бірі осы Олжа атты сайгүлік. Төрт аяғын теңдіріп табан тоқтатып үстіндегі шабандозға бар мүмкіндігін сыйлап отырған Олжа атты сайгүлікті көріп отырсыздар. Құрметті көрермендер, Саттарханның жерден Серкені іліп алуына бар мүмкіндігін жасап жатқанды көріп отырсыздар. Мәлімбай Ернаттан міне айласын асырған Болат Саттархан шабандоз Олжа атты сайгүлікпенен асықпай төрт аяғын теңдіріп міне басқан болатын. Бірақ арқа тұстан келе Серкенің сирағын ұстап тартқан Мәлімбай Ернат шабандоз Болат Саттарханды міне аттың үстінен жығып түсті. Енді осы орайда қалай болар екен? Серке шеңбердің сыртына шығып түскеннен кейін ортада ойын жаппай додалы түрде жалғасын табуға тиіс. Енді міне жерден жамбылдық ойыншы Тоғайбай Құлажан шабандоз жерден Серкені көтеріп алған болатын. Бірақ қостанайлық ойыншылар қорғанысты күшейтіп бағуда. Енді бұл осындай шебер командамен ойнап теке тіресіп табан тіресіп дөп түсіргізуге де мүмкіндік бермей жатқан қостанайлық ойыншыларды көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Бірақ дегенмен де мықтыны мықты деу керек. Жамбылдық ойыншылар бірімен бір алмасып біріне бірі міне кезек берген болатын. Енді қараңыздаршы міне Тұлпар Санай мырзаның
керей атты сай күлігіне мінген омарып нүрген жабандос қорғанысты күшейтіп Құрманбектің апарып салым сала салуына мүмкіндік бермей баққан болатын бірақ бұл шебер ойыншы шебер команда сондықтан да өз мүмкіндігін қалай пайдаланалар екен бұл әрине салым болды ойынның екінші кезеңінің 6-шы минутында есепті еселей түскен Тұрғанбек Құрманбек Шабандоз есеп 3-1 Жамбыл облысы құрама командасының пайдасында. Енді ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, көкпар сүйер қауым бұл спортшылардың арасында ойын көрсетеді, алаң шешеді дейтұғын жалпы ұстанған қағида бар. Сондықтан да әзірше дөп басып мына команды жеңеді, мына команды жеңіледі деп ешкім дөп басып айта алмайды. Сондықтан да әлі де қос командаға барын салып барынша әрекет жасауға тиіс. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Бердіқұл Айнабек Шабандоз міне жерден көтеріп алған болатын. Біз жаңа айттық қой міне ат тұяғын тайбасар, жақсыныңызды жалғасар десек, бұл міне марқұм атақты Бердіқұл ақсақалдың немересі Оразалы балуанның баласы екендігін біз тілге тиек етіп отырайық, құрметті ағайын. Сонау оңтүстік өңірінен келіп өрбіп отырып міне сорайда өз командасына мәлім бай Ернат Шабанды салым салатын болса, Ермек ағасынан 10 мың теңге салым келіп түсіп, Ержігіт ағасынан 10 мың теңге салым келіп түсіп жатыр міне. Қараңыздаршы, құрметті көрермендер, бірінші нөмірдегі Асаны Бағдаулет және мәлім бай Ернат Шабандоздың арасындағы жекпе-жек, екі ойыншының арасында қай Шабандоздың айласы асып, қай Шабандоздың мерей үстем болары бізге де қызық болып тұр. Себебі міне доллар атты сайгүлікті қараңыздаршы. Ернаттың серкеге апарып Бағдаулеттің жерден серкенелеп алуына доллар атты сайгүлік төрт тұяғын теңдіріп үстіндегі шабандозға барынғайын жасап жатқанын көрдіңіздер. Бұл арғымақта 7 жасар баланың есі болады десек, дәл осы жерде сол сөздің айқын айғағын көріп отырсыздар, құрметті барша көрермендер. Құлажан Тоғайбаев Шабандоз салым салатын болса, Сержан Саят достарынан 20 мың теңге салым кеп түсіп жатыр. Ортада қайталап жекпе-жек. Міне құрметті барша көрермендер, Әулиеата командасының негізін қалаған құрмет орденінің иегері Сқанов Ермекбай ағамыз. Сқақов міне Ермекбай ағамыз осы жерге келіп, осы көкпардың шын жанкүйері болып отқанды тілге тиек етіп отырайық, құрметті барша көрермендер. Жақсымен өткен бір күнің ғасырлы құмырға теңдейтін болсақ, осындай жақсы азаматтар келіп, осындай ойындардың көрермені болып жатса, бұл ойыншылар үшін үлкен құрмет емейнемені, құрметті барша көрермендер. Қараңыздаршы мұны, қос шабандоздың арасындағы жекпе-жек, шебер ойыншы Құрманбек пен Саттархан шабандоздың арасындағы жекпе-жек, Саттархан шабандоздың астындағы сайгүлік олжа атты сайгүлік екенін біз жаңа айтып өткен болатынбыз. Торғайдай сайгүлік, бірақ қырандай іс беріп жатқанын көріп жатсыздар. Енді осындай сайгүлікті тізгіндеген шабандоз барын салып бағуға тиіс. Саттархан шабандоз тақымына басып алып кілт тоқтатып міне командаласы Оралхан шабандозға ұсты серкені. Оралхан шабандоздың астындағы қоянға сқа атты сайгүлік. Бұл міне
Kostanay oblası, Kostanay oblasının bas imamı Baktık ağamızın Ösü komandığa tartu etken Saygülügü Koyan kaska attı saygülük benim Oralkan Şabandoz'dun meregi bittip bargan mümkündügü Mülk etkendigin gördüğünüzdür kürmetli Körörmendir Sebebi Şengberge barıp tüsken serkenin denesi Ya olmasa sirağı şengber sızığına deyip kalatın bolsa Oyun Jappay dodal türde jalgasın tabatındıgın Yendi mini ortada kaytalap Osa Jambıldık oyuncular jerden serkeni kuterip algan bolatın Yendi gelip mini serke Şengberdin sızığına Bul jolda deyip kaldı Yendi ortada kaytalap Jappay dodalı türde Oyun jalgasın tabatın boladım Oyunun 12-ci minutu ötüdü. Esep 3-1. Jambıl oblısı kurama komandasının paydasında hazırşı. Aha. Osı kürmetli ağayın. Жаңа айтқан біз Әулиата командасының негізін қалаған Сықақов Ермек ағамыздан Әулиата командасына 120 мың теңге салым келіп түсіп жатыр. Оны да тілге тиек етіп отырайық. Мені қараңыздаршы. Қоянға сықа менен қояндай мені алға суырылып шыққан Оралхан Шабандоз. Өз мүмкіндігін қалай пайдалана алар екен? Бұл мені екінші мүмкіндігі қоянға сықа мен шабуылға шыққан. Kostanay oblısı Kostanay yerindegi Kostanay oblısının bas imamı Bakıtbek Mirza'nın osı komandığa tartu etken Koyan kaskı attı saygılıgımının Oralkan Şabandoz Merege aray bittip şıkkan buladım Bırak Avliyatalık oyuncuların Korgansın aranızlar şu kürmetli görürmendir Osı mine Yekı jaktap Taktikalı oyunlar deyip jatadı mine taktikaga Kirin bayıgan komanda bul Jambıl oblısı komanda sekenin min özlerinizge Tağıdan ıqtab aytalamız Sebebi min 12 dürkün bolu degen Ekinin birinin kolundan kele vermeydi Sonduktan da 12 dürkün bolıp jatkan 12 dürkün Jeñimpaz bolgan komandağa teke teresip Кен өнер көрсетіп жатуда оңай шаруа емес екендігін көрдіңіздер. Бірақ деген менде қостанайлық ойыншыларды да көріп отырсыздар, құрметті көрермендер. Жамбылдық ойыншыларға қайта-қайта салым сала беруіне мүмкіндік бермей, бұлар да өзінің шеберліктері шыңдалғанын елдің алдында тағы бір айқындап жатқанын көріп жатсыздар. Асанып Бағдаулет Шабандоз айтып ауыз жинап болғанша солақайланып алып міне әкесінің Өз стилінде міне марқұм заман заңғары болған Оразқожа көкеміздің стилі яғни бұл солақайланып алып еңкейіп солақай басып баласы да міне басқан болатын өз командаласы Мейрамбек Шабандозға аусып жіберді серкені бұл Әбді Мейрамбек Нұр Төбел атты сайгүлікпенен мәреге қарай беттеп атой салып атыраулатып қамшы басып сауырдан мәреге қарай Шыққан Мейрамбек Шабандозды көріп отырсыздар. Бірақ бұл жерде Ortada jekpe-jek Mälimbay Ернат Шабандоз менен Асанов Бағдаулет Шабандоздың арасындағы jekpe-jek. Қараңыздаршы, доллар атты сайгүлік төрт тұяғын теңдіріп, белдігенін көрсетіп, елдің намысына шабам деп міне жігерлен тұрған сайгүлікті көрдіңіздер. Сайгүлікке сай өзінің міне айласын асырған Бағдаулетті көріп отырсыздар, құрметті көрермендер.
Жаңа айтқанбыз мені. Аса Асаны Бағдаулет Чабандоз өзінің мені ағасы Қожаназары Байдарбек ағасы әперген доллар атты сәйгүлікпенен керемет іс өрнегін көрсетіп жатса, бұл дегеніміз команданың шыңдалған шағы. Бірақ дегенмен де осы жерде асыл Елдос Чабандоз Бағдаулеттен серкені көтеріп алып, бірі тартып алып кеткен болатын. Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Қараңыздаршы мұны. Қос команда терезесі тең команда. Ойынның 16-шы минуты өтуде. Осындай 12 дүркін чемпион болған командаға теке тересіп, табандылық көрсету дегенімізде оңай шаруа емес, құрметті көрермендер. Бірақ шебердің аты шебер. Жамбыл облысы құрама командасының тактикалық ойын өрнегін көрсетіп, жан-жақтан тұс-тұстан міне қорғанысты күшейтіп, қостанайлық ойыншылардың салым салуына мүмкіндік бермей жатқанын көріп жатсыздар. Енді әзірше мына команданың мына ойыны керемет деп міне ешкім дөп басып айта алмайды. Себебі қос команданың да әрбір шабуылы қызыққа толы болып жатқанын көріп жатсыздар. Жақсылық Ерғалым Шабандоз кермеден тартып алып шабуылға шыққан болатын. Құрманбек Шабандоз міне көгатпенен көлденеңнен шыққан болатын. Бірақ астындағы сай күлігінің тұяғы сүрініп жерге құлағанды көрдіңіздер. Осы жерде Қаратау қаласынан келген Серік Мырза Шәкір Бекзат Чабандоз салым салса 10,000 теңге салым тігіп отқанды көрдіңіздер. Дүниежүзілік көкпар федерация президенті Данияр Қобландин Мырзадан Қостанай облысы құрама командасы салым салатын болса, қазір 1,000,000 теңге салым атап отқандығын айтып өтеміз құрметті көрермендер. Міне осындай жомарт жігіттер көп болсын елімізде. Нағыз ойын өрнегін көрсетіп жатқан азаматтарымызға демеу көрсеткен дәл осындай жомарт жігіттеріміз бірі 1,000 болсын деп тілек білдіреміз барша жанкүйерлер. Себебі екінің бірінің қолынан келе бермейтін осындай істі көрсетіп жатқан азаматтарға Алланың нұры жаусын дейміз ау. Салым ойынның 19-шы минутында есепті еселей түскен Құрманбек Шабандозды көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Есеп 4-1. Жамбыл облысының пайдасында. Көптен күткен ойынның соңғы минуттары өтуде. Әзірше есеп 4-1. Жамбыл облысы құрама командасының пайдасында әзірше. Осы ойын біткеннен кейін 30 минуттық дайындық марапаттау рәсімі болатындығын хабардар етеміз, құрметті барша жанкүйерлер. Уақыт тоқтатылды. Осы ойын біткеннен кейін 30 минуттық дайындық, 30 минуттан кейін марапаттау рәсімін өткіземіз. Құрметті жанкүйерлер.
Кешеге жекпе-жекке катышкан оюнчулар да мына жабылуу салтанатына дайын болсаңыздар, мына оюндун санаулуу секундтары Шакир Бекзат Чабандоздун такымында серке. Бул санаулуу секундта салым салып үлгөрө алар мекен? Караңыздарчы бул салым салууна мүмкүндүк бермей жаткан Костанайлык оюнчулар барынча мына тырысып багууда. Соңгу секундта бул арине салым болду. Серик Мырзадан вакыт төрөшү, Серик Мырзадан 10 000 теңге салым келип